Жоба 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуаныш Асанқызы. Мемлекет басшысының тапсырмасымен еліміздің түзеу мекемелеріне жаппай бейнебақылау камералары орнатылып жатыр. Бұл жазасын өтеушілер мен қызметкерлер жасайтын құқық бұзушылықтың алдын алуға септесетін қадам. Қолға алынған шараларды қадағалау мақсатымен бас прокуратураның өкілдері Солтүстік Қазақстан облысына барды. Олар жергілікті колониялардың қауіпсіздік деңгейін тексерді. Тарғапас тастай тәртіп, бұл қылмыс жасағандарды тезге салудың жолы. Алайда жазасын өтеушілер темір тордың ар жағында да заң бұзады. Бұл сөзімізге былтыр Солтүстік Қазақстан облысында болған оқиға дәлел. Нөмірі 51-ші қатаң тәртіптегі түзеу мекемесінде сотталушылар төбелесіп, артынан бір адам көз жұмған. Енді осындай оқыс оқиғаларды болдырмау үшін колонияларға бейне бақылау жүйелері қойыла бастады. Это сёдла, баня получается, езо, сус. Это карантин, столовая полностью. И вот эти два монитора получается промзона. Петропавл қаласындағы нөмірі 48-ші түзеу мекемесіне биыл 545 камера орнатылды. Колония ішіндегі тәртіпті прокуратура қызметкерлері онлайн бақылап отырады. Мекемеде күн тәртібі болады. Сол күн тәртібін бұзу, уақытында ұйқыдан тұрмау, на сотталғандардың жалпы тексерісіне шықпау, киім үлгісін бұзу деген сияқты сондай бұзушылықтар болды. Әр қызметкерді бейне тіркегіш жұмыс істейді. Барлық бұл тәртіп бұзушылықтарды осы бейне тіркегішке түсіріп, бәрі де сол заңды түрде жүзеге асырылады. Аймақтағы жазасын өтеп жатқандардың басым бөлігі жұмыспен қамтылған, әрі олардың өтінішін қабылдайтын арнайы электронды терминалдар қойылып жатыр. Яғни азаптау фактілерін алдын алып, қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін арнайы жол картасы әзірленді. Құзырлы орган өкілдері оның қалай жүзеге асып жатқанын тексеруге кірісті. Қырағы камералар қауіпсіздік кепілі. Былтыр Айыртау ауданындағы колонияда тіркелген қылмысты ашуда бейне бақылау жүйесі тиімділігін көрсетті. Сондықтан жыл соңына дейін еліміздегі барлық түзеу мекемесі осындай жүйемен жабдықталады. Оның үстіне бас прокуратура ішкі істер министрлігімен бірлесіп жеке құрамды оқытып жатыр. Яғни олар сотталушылармен халықаралық талапқа сай қарым-қатынаста болуы шарт. Солтүстік Қазақстан облысында 5 түзеу мекемесі бар. Оларда 2000-ға жуық адам жазасын өтеп жатыр. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24. Өскемендіктер үшін көпқабатты үйлерде мініп түсу мұң болып тұр. Себебі жедел сатылардың көбі ескі. 300-ден астам лифт 25 жылдан артық қолданылып келеді. Ал 100-ге жуығы күрделі жөндеуге зәру. Тұрғындардың темір механизмді жаңартуға күші жетер емес. Басқа құрылымдарын айтпағанда бір ғана кабинасының құны 2 миллион теңгеден асып кетеді. Тақырыпты Альмира Ахметова жалғастырады. Омархан Майжаров 7-ші қабатта тұрады. Сол себепті жеделсаты қызметіне жиі жүгінеді. Бірақ лифттің істен шыққанына бірнеше ай өтті. Жүрегіне операция жасатқан зейнеткер үшін далаға кіріп шығу сынақпен тең. Бір күн жүрсе, үш күн тұрады. Талай рет біресе есік ашылады, жабылмайды, біресе тоқтап қалады келе жатып. Сондай қиыншылықтар көп болды. Айжан Ахметқалиева көтергіштердің аяқ асты тоқтап қалғанына талай рет куә болды. Көмекке жүгірген кездері де көп. Мына біздің екінші подъездің лифті өткен аптада екі рет сынды. Екі ретінде де жаңағы основной тросымыз кетіп қалған, көтеретін подъемный трос жыртылған кәдімгідей үлкен болып. Соны лифт обслуживающая компания келіп жөндеп беріп кетті. Ну қалай жөндеді олар, алды изолентамен орап берді. Шаһарда ескі үйлердегі 107 лифттің техникалық күйі мәз емес. 300-ден астамының қолданыс мерзімі өтіп кеткен. Оларды ауыстыруға тұрғындардың қалтасы көтермейді. Кабинасы 2 миллион теңгеден асса, бір ғана батырмасы 40 мың теңге тұрады. Осылайша жалпы сома 14 миллион теңгеден асып түседі. Можно было по кредитам, ну кредит какой-то взять. Пәтер иелері бірлестігі несие алмаса, мұндай қаржыны қарапайым тұрғындар жинай алмайды. Немесе мемлекет тарапынан қандай да бір қолдау көрсетілуі керек. Индустрия министрлігінің ақпаратынша, биыл республика көлемінде 300 жеделсатыны жөндеуге демеу қаржы бөлінеді, бірақ бұл теңізге түскен тамшыдай. Алматының өзінде ғана 700 көтергіш ауыстырылуы қажет.
бюджетных средств ремонт частной собственности. Жеке меншикке тиесілі дүниені жөндеуге тікелей бюджет қаражаты қарастырылмайды. Қазір бір ережемен жұмыс істеп жатырмыз. Бюджеттік қаражатты қайтарымды механизмде қолданамыз. Яғни қаржыны алып, оны тұрғындар бөліп қайтаратындай жүйе болуы ықтимал. Жедел сатылар мәселесін жедел реттемесе болмайды, дейді сарапшылар. Елімізде соңғы 4 жыл ішінде көтергіштерде 10 шапат болды. Оның 8-і қайғылы жағдаймен аяқталды. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, хабар 24. Алматы облысы Балқаш ауданында күріш алқаптарына шығып қалған шабақтар құтқарылды. Себебі күрішті суару тоқтатылып, орақ науқаны басталады. Арқтағы су тартылған кезде шабақтар қырылып қалмас үшін Балқаш Алакөл балық шаруашылығы облысаралық инспекциясы экологиялық шара ұйымдастырды. Балқаш ауданында егін алқаптарын суаратын арғатсыздардың жалпы ұзындығы 220 шақырым. Бірлік ауылы маңындағы үлкен каналда қазір су тартылған. Шабақтарды құтқару жұмысы басталғалы 10 күннен асты. Балқаш ирригация су шаруашылығы басшысы Валерий Кимнің айтуынша, шабақтарды алқаптарға өткізбеу мүмкін емес. Дегенмен арна бойында балықты егістікке өткізбейтін 3 жасанды тосқауыл бар. Предыдущий, то по сравнению с этим годом его мало. Биыл құтқарылған балық шабақтары аздау. Бізге тиесілі каналдардан 100 мыңнан астам шабақты құтқардық. Жұмысшылар каналда қалған суды ауымен жақсылап сүзеді. Ауға түскен шабақтар бөшкелерге салынып, суға оттегі беріледі. Бұл балықтың тұншығып қалмауы үшін жасалатын қауіпсіздік амалы. Менің ұзындағы мына шабақтар күріш алқабында құтқарылған. Олар Іле өзеніне қосылатын мына су арнасына жіберіледі. Арасында жайын мен сазан да бар. Бұл жұмыстарға осы су пайдаланды, Балқашадан су пайдаланды мен 22 бригада құрылып, 105 адам осы балық шабақтар құтқару жұмыстарын жүргізді. Бұл жұмыстарға 25 техника жұмылдырылып, қазіргі таңда 500 мыңнан астам балық шабақтары құтқарылып, Іле өзеніне табиғи мекене ортасына жіберілді. Жалпы Іле балыққа бай. Мұнда балықтың ағамұр, көксөрке, дөңмаңдай, сазан, жылан балық сынды кең тараған түрлері бар. Мамандардың айтуынша балық популяциясын сақтау үшін шабақтарды құтқару өте маңызды. Бұл жұмыс қазан айының ортасына дейін жалғасады. Алмас Садуақас, Аят Дүйсенбаев, Аманжол Жөнкешев, хабар 24, Алматы облысы. Түркістан облысында бұқар бұғылары орманға жіберілді. 64 жануар бұған дейін тәлімбақта болды. Енді тұяқтылар еркіндікке бейімделуге тиіс. Қызыл кітапқа енген жануарлардың популяциясын көбейту шаралары 20 жылдан бері жүріп жатыр. Сол кезде саны тым азайып кеткен бұғылар қамқорлық қалынды. Уақыт өте келе тәлімбақ аумағы ұлғайып, бұғы саны 200-ге жетті. Тұяқтылардың өсімін қалыпқа келтіру жобасы Арыс қаласы мен Сауран ауданында жүзеге асырылып келеді. Алдағы уақытта мамандар құлан мен қарақұйрықты қорғау шараларын қолға алмақ. Әзірге орман қорындағы 200 гектар жер қоршалып, жем азық қоймасы салынды. Тұқымбақтың ішінде көбейгеннен гөрі сыртта жүрген бұғылардың көбейген саны байқалады. Бұл біздегі камераларға түсіп қалады, адам көзіне өте көп көріне бермейді, сирек көрінеді. Бұдан бөлек қосымша тұқымбақтың айналасына келетін сырттағы жабайы шығарылған бұғыларымыз бар. Шетел жаңалықтары. Италияда туристер мінген автобус апатқа ұшырап 21 адам мерт болды. 18 кісі жарақат алды. Қаза болғандардың арасында балалар бар. Венеция қаласының шетіндегі ауданның бірінде эстакада үстімен келе жатқан автобус жолдан шығып кетіп, темір жолға құлап түскен. Көліктегі адамдардың көбі сол жерде жан тапсырды. Апаттың себептері әлі белгісіз. Автобус электрмен жүретіндіктен бірден отқа оранып, адамдарды құтқару қиынға соққан. Австралияда күн ысып, орман өрті өршіп тұр. Виктория штатында 17 мың гектар аумақты қызыл жалын шарпыған. Жергілікті билік аймақта төтенше жағдай жариялады. Тілсіз жаумен күресуге 650-ден астам өрт сөндіруші тартылған. Осының алдында жаңа оңтүстік Уэльс штатының билігі орман алқабына жақын жерде от жағуға тыйым салған болатын. Жалпы бұл өңірде жыл басынан бері 82 орында өрт тіркелген, оның 16-сы әлі толық сөндірілген жоқ. Норвегияда тұзды суды тұщыландырудың жаңа жүйесі енгізілді. Жергілікті компаниялардың бірі теңіз деңгейінен 400 метр төмен жұмыс істейтін арнайы қондырғыны патенттеді. Жүйе салыстырмалы түрде аз энергия жұмсай отырып, тұзды суды сүзеді. Биылғы құрылғы күніне 50 миллион литрге дейін тұщы су дайындай алады. Ал бұл өз кезегінде 400 мың тұрғыны бар қаланы қамтамасыз ету үшін жеткілікті. Идея авторлары осылайша су дағдарысын шешуге үлес қоспақ ниетте.
Әлемнің 45 мемлекеті бірлесіп, маржан рифтерін қорғау үшін 12 миллиард доллар жинамақ. Бұл қаражат теңіз әлеміндегі биоәртүрлілікті сақтауға және теңіз әлемін қолдауға бағытталған. Айта кетерлігі, маржан рифтері теңіз фаунасының 4-тен 1 түрінің тіршілік әрекетін қамтамасыз ететін экожүйе. Халықаралық маржан рифі бастамасы 1994 жылы құрылған. Оның құрамына 45 ел мүше. Климаттық өзгерістерге байланысты қазір теңіз экожүйесіне демеу ауадай қажет. Сондықтан ұйым мемлекеттік және жеке инвестициялар керек деп жариялады. Израильдік мамандар аралар тұқымын құтқаруға сеп болар мобильді қосымша ойлап тапты. Датчиктер ара ұяларындағы температураны ылғалдылық пен дыбысты өлшейді. Содан кейін жасанды интеллект арқылы алынған дерек талдауға жіберіледі. Бұл әдіс омарташыларға жәндіктердің жағдайын бақылауға мүмкіндік береді. Айта кетерлігі, Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша ұшатын жәндіктер планетадағы басқа жануарларға қарағанда 8 есе тез жоғалып жатыр. Жәндіктер популяциясының азаюы азық-түлік қауіпсіздігі мен экожүйеге тікелей қауіп төндіреді. Алматылық мұғалім Ұлан Үсенов тың идеясының арқасында әлеуметтік желіде танымал болып отыр. Жаңашыл ұстаз химия пәнінің қызықты әрі қарапайым форматта оқытады. Әнмен сүймелденген сабақтары тымыды бойынша миллиондаған көрерменнің ықыласына бөлінген. Қарапайым мұғалімнің қызықты тәсілі туралы тілші мини материалында. Начнем с повторения. Смотрите, в прошлый раз мы с вами бромировали, то есть происходит галогенирование. Химия пәнінің мұғалімі Ұлан Үсенов онлайн сабақ береді. TikTok желісінде білім беру контентін жүргізу туралы ой 2020 жылғы пандемия кезінде келген. Жеке парақша ашып, мектеп бағдарламасын жапондық аниме форматында оқыта бастаған. Ал Менделеев кестесіндегі элементтерді оқушыларға танымал әндер арқылы түсіндіреді екен. Бром элементі Андрей Губиннің түнәні арқылы танымал болып, 8 миллионнан аса адам көрді. Ролик астындағы пікірде оқырмандар бромды талқылап, элементтің құрылымын еске түсірді. Оқушылар бір-бірмен жарысып, осы элемент туралы білімдерін тереңдетті. Осылайша химияға қызығушылықтар арта түсті. Жас ұстаз әр химиялық элемент туралы мәтінді өзі жазып, ән орындап жүктеп отырады. Бүгінге дейін ол 21 элемент туралы ролик түсірген, қалғандары дайындалып жатыр. Жалпы саны 118 бейнебаян жүктемек. Ұланның жаңалығын өзге мұғалімдер сабақ барысында пайдалана бастаған. Әр элементке лайықты жаңа ән табу керек. Сонда ғана оқушылар оңай есте сақтайды. Қызықты ақпарат пайдалану мақсаты қалай өндірілетіні сынды факторлер маңызды рөл атқарады. Өзге мемлекеттердегі мұғалімдер хабарласып, менің роликтерімді сабақта пайдаланып жүргенінде айтты. Ұлан Сөніптің миллионнан астам оқырманы бар. Олардың көбі оқушылар мен мұғалімдер. Олар әр элементті минуттық ролик арқылы жылдам жаттап бағдарламаны жеңілдетуде. Оқытушының мақсаты өзге әріптестерін әлеуметтік желіге үйретіп, оқушылар қызығатын онлайн әлемді бағындыру. Аршын Кемелжан, Валентин Лабанов, Хабар 24, Алматыдан. Құрметті көрермен, арнамыздың жаңалықтары әлеуметтік желілерде қол жетінде екенін айта кетейін. Ол үшін смартфоныңыздың камерасын экранда көрсетілген QR кодқа бағыттасаңыз болғаны. Басты ақпараттық арнадан көз жазбаңыз, келесі эфирде жүздескенше.